Тарих Агай. Сәлем достар, Қожа Насыр әзілдері бала кезден бәрімізге таныс болса да, алайда Қожекеңнің қайдан шыққан, кім екенін біле бермейміз. Өйткені оның өмірінен гөрі әзілі жанымызға жақын. Дегенмен, түркі дүниесінде ортақ тұлғаларды зерттеген Мұхтар Әуезов Қожа Насыр әңгімелері қазақта кең таралғанымен өз басы қазақ емес екенін айтады. Сонда Қожа Насыр қазаққа қалай келді? Қожа Насыр Орта Азияны мекен еткен түркі халықтарына ортақ бейне. Ол күлкілі қалжыңға толы әңгімесімен танылған. Қоғамның өткір мәселелерін күлкіге айналдырып, қарапайым халықтың мұң мұқтажын әзілмен айтқан, кейіпкердің туған жермен ұлты жайында дөп басып айту өте қиын. Тіпті Қожа Насыр өмірде болмаған, халық ойлап тапқан кейіпкер де болуы мүмкін. Араб, түркі, Қытай және Орта Азия, соның ішінде қазақ әдебиетінде Қожа Насыр айтқан қысқа қалжың әңгімелер бар. Бұл әңгімелерде Қожа Насыр үй-күйі жоқ, қу, аңқау, өткір тілді әзілқой адам бейнесінде көрінеді. Қожа Насырдың негізгі бейнесі кез келген жағдайдан сөз бен қалжың көмегімен сытылып шығу. Әлемнің көптеген елінде оған ескерткіш қойылған. Соның бірі Өзбекстандағы Бұхара қаласында тұр. Қожа Насыр қалжыңдары бүгінгі таңда да өзекті. Қазақ сахнасынан Қожа Насыр туралы қойылымды көруге болады. Ол туралы мультфильм түсірілген. Бүгінде Қожа Насырға тиесілі 2000-нан астам әзіл бар екен. Әдебиетімізде Қожа Насырға ұқсас алдаркөсе образ да бар. Құрметті достар, Қожа Насырдың қандай әзіл қалжыңға толы әңгімесін білесіздер? Комментария жазып кетіңіздер. Міне достар, Қожа Насыр туралы тақырыпты аяқтаймыз. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, yeshistory.kz сайтына кіріп, қызықты мақалаларды таба аласыз. Тарих Ағай.